Я жіберемін не істеймін мен оны мына жерде ұстап. Бірден айтпады ма сен танысым деп? Ялшақ? Ялшақ? Аха, паркте голый жүр ғой, қаяқтағы ялшақ. Жарайды, жарайды, жіберемін. Жіберемін, киім, бар киім беремін маған, бұныңызда бар киім. Отыр. Звондамашы осын. Отыр деймін мына жерге. Ой, Оспанов, қалайсыз? Бірген сен фамилияңда бірдегі екеулерің. Жауырлап алып келдім аяқтандашы, ұрланған ба бірдеңе сен? Қазір мен келемін, жарай ма? А че, не істеп қойдың ол? Сумка ұрлаған ба бір әйелдің сондай ғой? Қазір келемін мен, жарай ма? Қарай тұрш. Сен жынсың ба? Топас, сен жынсың ба? Қайда алсың сен ұрлап жүрген? Қызыма сыйлық керек болды, сол үшін ұрладым. Өзіңіз айттыңыз ғой, сен үлкен бала болдың. Ақшаны қайдан тапсаң, қояқтан тап. Мен саған бір тиын бермеймін деп. Нормальный адамдар жұмыс істеп таппай ма ақшаны? Ой, жүр ғой жұрттар, ұрлап ақ жүр ғой. Мысалы ана Қайрат аға жүр. Қайрат ағаңды айтпа, Қайрат аға ұры емес. Қайрат аға депутат, түсіндің ба? Не істейсің сен сол қызды? 30-да ғой анауың дейтін. Ой, ол сіз көрген кезде ол кез түрі шаршап тұрған оны. Былай жап жақсы қыз. Че адам? А? Сумканы қашан ұрладың, не үшін ұрладың? Қызыма сыйлық керек болды, сол үшін ұрладым. Қызыма сыйлық керек болды. Әкеңе ақша сұрамайсың ғой? Әкем бір тиын бермеймін, ақшаны қаяқтан тапсаң, сол жақтан тап деді. Үлкенсің ғой деді. Сен әкең ақымақ екен ғой? Иә, ақымақ. Не сразу ақымақ? Мүмкін баласын ойлайтын шығар. Не сразу ақымақ? Иә. Менің әкем ақылды болғанда баяғыда осы жерден шығарып тастайтын еді, шығарып алады деді мені, иә. Білесіз ба? Ол өткенде жұмысынан премия алып, әйеліне айтқан ғой сол туралы. Сен әкең нағыз топас екен ғой да? Топас қой, топас иә. Неге сразу топас? Мүмкін әкең сен түзелгеніңді қалайтын шығар. Қайдан білесің? Сен кім әке? Сенің балаң да осы сияқты бір топас емес пе да? Өткенде сен болса оған машина алып берейін деп жүрсің. Машина? Иә, сөйтіп ойлаған ғой. Бірақ бір жағы жақсы болды, сол машина деп қойған ақшаны екеуміз казинода ұтып қалдық қой. Сен жақсы болды негізі. Не керек ондай машина оған? Менің мамам бар ғой, папамның казинода ақша ұтылғанын білсе бар ғой, батыштын шығарады, не дейді? Мүмкін сенің әкеңді мамаңа өйтіп айтып қоятын болсаң, ол сені темекі шегіп сабаққа бармайтынды айтып қоятын шығар, қайдан білесің? Ол өтірік қой, мен өйтпеймін. А ол шындық деп айтады, сонда кімге сенеді? Сол ана айтқан қыз звондайды жаңа, сумкасын ұрлаған қыз шығар, мынаншы айтады, қазір келемін арыздан дейді, мына апарып қазір клеткаға тығып тастайық сразу. Неге сразу клеткаға? Сөйтіп сразу клеткаға. Жақсы, тым жақсы, нормальный бала, адекватный. Отыра тұрсың осы жерде. Не болды дейсің сонша, жүрегің ауырып деген туған балаң сияқты? Просто менің балам да осы сияқты топас та, сол ғой аяп отырған. Айтпақшы, не істеймін сен? Өткенеден может бір аптаға кетпейміз ба демалуға? Кайфовать етіп кішкене. Қайдағы не айтып жатырсың сен? Әйелің бар емес па? Ей, өткенде айтамыз ғой, как постоянно командировка етіп жатырмыз деп, болды ғой. Че-то сол последний время ше, бірден кеп біліп жүрген сияқты сол. Білетін несі бар, конкретно схема болды ғой, ешкім білмейді оны деген. Қайдағы схема, каждый командировкадан кейін загар алып, қап қара болып келемін. Кәз білет. Болды онда, мынан қазір бір аптаға қамаймыз онда. Тұр ей, давай. Бір аптаға? Ұрлаған үшін бір аптаға қамаласың. Сендер заңды мүлдем білмейді екенсіңдер ғой. Ұрлық үшін 5 жылдан 10 жылға дейін береді. Біздің камерада бір күнің білсең бір жыл сақ өтеді. Жібере салыңызшы, отырғызбай ақ қойыңызшы мені. Мен білесіз ба, менің жақында папамның туған күні болайын деп жатыр. Мен оған сыйлық жасайын деп едім, гараждың ішін тазалап дегендей. Қайдағы гараж? Сен бас отырғызшы. Машинаны жуып тастаймын дегендей. Отырғыз, көп сөйлеме. Отырғызасыз ба? Дұрыс. Отырғызыңыздар мен түрмеге. Сол кезде мен шыншыл адам болып шығам. Барлық шындықтарды айтып беріп тұрам. Барлығына мамама келемді айтам. Ана өткенде үйде случайно келіп қалған Айнұр деген апайымыз, ол менің класс жетекшім емес екенін айтам. Бәрін айтам. Сен әкеңді үйтіп неге мамаңның алдында ұятқа қалдырасың? Мүмкін ол сені жақсы көретін шығар. Мүмкін саған телефон алып бергісі келетін шығар. Керек емес телефон. Бәрін барамда айтам. Бүгіннен бастап шындықтың барлығын айтатын боламын. Мүмкін машина алып беретін шығар. Шынымен ба? Әрине. Егер мамаңа ештеңе айтпайтын болсаң, алып береді машина әкең.
Жарайды әке. Әке? Әкең ба? Түй, емайы. Ұятқа қалдырдың мені. Ұятқа қалдың несі бар? Мен білем қой сіздің балаңыз екенін. Әке? Қайдан білесің? Баған жолда кетіп ұстап қойыңыз айтты ғой, әкем бар деп өшеді. Сен атын айтты ғой. Сен маған бағанан бері соны неге айтпадың? Есімнен шығып кетті. Топас. Топас сізді қамасын ғой. Қамаш бір аптаға. Екі аптаға қама. Машина алмаймыз ба? Бар, бар, бар. Қайдағы...